Orbis Авто міне Ақтау қаласы, Орал, Алматы, Шымкент, Атырау қалаларында бар. Қазір Orbis автосалонындағы жүрілген автокөліктердің кроссоверларын түсіреміз. XZ VX 2022 жылы 4670 пробегпен, полный привод, 20 миллион 750 мың бағада. Осындай XZ кроссовер джиптар түсіретін боламыз. Мынау Nissan X-Trail 14 миллион 500 бағада, 2021 жылғы 24 мың пробегпен, 2.5, полный привод, автомат, кожаный салон, ақ түсті осындай. Дәл жанында Kia Sportage 12 миллион 750 бағада, 2020 жылғы 83 мың пробегпен, 2 объем, полный привод, салоны мата. Осындай. Ескі Sportage мына жылы 2020, мына 23 жылғы Sportage тұр, дәл жанында. Эмблемасы да осындай, новый. 2022, 19 миллион 990 бағада, 45 километр пакетте тұр екен, жүрілмеген. Новый, алынбаған ештеңесі. Осындай Sportage бар, іздеп жүрген жандарға 19 миллион 990 мың. Дәл жанында Chery Tiggo 8, 10 миллион бағада, 2021 жылғы 20968 пробегпен, 1.5 автомат, полный привод, кожаный салон. Chery автокөлігінің бір салонына барып түсіру енді қолымыз тимей жүр. Алла бұйырса алдағы уақытта көрсетемін соның салонында. Мына Tiggo деген жазулар жанып, іші деген осындай болып отыр. Мына. Осындай Tiggo. Дәл жанында Nissan Qashqai 2013 жылғы 180 мың, 188 мың пробегпен, 1.6, 6 миллион 800 бағада. Передний привод, автомат, ткань, мата салоны. Жылы осындай. 2013 жылы Qashqai. Дәл жанында Nissan Terrano 8 миллион 600 бағада, 2019 жылғы 116 мың пробегпен, 2 объем, полный привод, салоны мата, серый түсті, сұр, қазақша айтқанда сұр түсті, енді көбісі серый деп айтады ғой. Мұнда Subaru Tribeca тұр, 6 миллион 800 бағада, 2007 жылғы 220 мың пробегпен, 3.6 объемы, бензин, коричневый түсте, салоны қоңыр, кожаный, кожалары жақсы, плавающий сиденье, кроссовер, әдемі кроссовер. Subaru түсінетін жандарға осындай Subaru Tribeca. Дәл жанында Hyundai Creta 2020 жылғы 10 миллион 300 бағада, 60593 пробегпен, 2 объем, автомат, передний привод, салоны мата, қара түсті осындай Hyundai Creta бар. Осындай. Дәл жанында Nissan Qashqai, жылы жаңарақ, 2021 жылғы. Лобовойында трещина бар. 2021, 44 мың пробегпен, 2 объем, полный привод, 11 миллион 500 бағада, ақ түсті. Осындай Qashqai ақ түсті. Мұнда дәл жанында X-Trail тұр, Nissan. Бұны да түсіріп кетейік, кроссоверлар қатарынан тұр, Прадолар бар екен, оларды да түсіреміз қазір. 12 миллион 800 бағада, 2020, 156 мың, 15 610 пробегпен, екі объем. Серый түсті, полный привод, тақап қойыпты, алдынан дұрыс түсірілмейді. Мұнда Toyota Land Cruiser Prado 150-лік 2012 жылғы, 18 миллион 350 бағада, 4 объем, полный привод, автомат, ақ түсті осындай. Орбиста осындай 150-лік бар, 150. Дәл жанында Toyota Prado 200 ау деймін. Land Cruiser 200-лік двухсотка 2013 жылғы, 19 миллион 250 бағада, 154 мың пробегпен, 4 объем, полный привод, автомат, кожаный салон. Осындай ақ түсті Range Rover тұр. Қоңыр кожаный салонда. Азия Трейд деп жазылған мұнда. Бағасын ештеңесін жазбапты. Келіп бір аласыздар. Енді осы Майлина 49 ба? Бейімбет Майлин көшесі 49-ға келіп, Орбис Автодан көріп біле аласыздар. Lexus LX 600 2022 жылғы, 110 километрмен, 3.5, новый, 96 миллион бағада. Осындай автокөлік. Дәл жанында Range Rover. Қазір Range Rover түсіретін боламыз алдынан. Бұл да Азия Трейдтікі, 135 миллион бағада. 3 объем, дизель, 22 жылғы, 40 пробегпен. Жап-жаңа. Дәл жанында Mercedes іздеп жүрген жандарға на гарантия автомобиль деп жазылған. Мына қара түсті 2022 жылғы GLS 2022, 17 300 пробегпен, екі объем, полный привод, автомат, қара түсті. Осындай. Highlander. Toyota Highlander 2021 жылғы, 28 мың пробегпен, 3.5 автомат, полный привод, 31 миллион 600 бағада. Қара түсті осындай Highlander бар. Lexus RX 300, жылы жақсырақ, 2020 жылы, 41 мың пробегпен, гарантиясы бар, 25 миллион 700 бағада. Екі объем, полный привод, автомат, көк түсті, ерекше. Hyundai Creta 2021 жылғы, 105 789 пробегпен, 1.6 передний привод, алдыңғы жетекті, 9 миллион 990. Осындай Hyundai Creta. Дәл жанында Hyundai Venue, Venue деген 2021 жылғы, 10 миллион 390 бағада, 15 155 пробегпен, 1.6, екі объем, алдыңғы жетекті, осындай Venue. Hyundai Tucson 2021, 24 мың пробегпен, 1.6 гибрид, автомат, передний привод, 20 миллион 500 бағада. Tucson. Осындай. Дәл жанында қандай автокөлік? Хуанхай, Қытай ғой деймін. Хуанхай N7 деген Қытайдың автокөлігі, 22 жылғы, 2409 пробегпен, 2.4 бензин, механика, 4 ВД, 13 миллион 850 бағада. Китайский Hilux қой, короче. Қытайдың Hilux'ы, Toyota Hilux'тың бір түрі, 4 есік, механика. Механиканың бірақ несін автоматтікіндей қылып жасаған. Осындай кроссовер, экранын қараңыздар, мынандай. Қытай жақсы жасап жатыр қазір. Мана арты осындай Hilux'тікіндей 4 ВД. Шаруашылыққа. Мынаны оқи алмадым мен, тілім айналмады. Хуан ма? Оқи алмадық енді. Басып мінетін жерін қарасаңызшы. Бөлек қой. Кожасы да ішінің жақсы екен. Китайский Хайлюкс. Иә, 22-жылғы. Хайлюкстан үлкенірек сияқты арты бірақ. Кобальт сатылып кеткен бірақ. Міне, Кобальт тұр жанында. Механика.